қаншама заттар алып келді. Соны сіздерге распаковка чек жасап жейтін боламыз. Мә, күшті. Ал енді кеттік, бастаймыз. Жеп көретін боламыз. Бірінші йогурттардан бастайық, мә. Қазір ашып береміз біз. Мә, Асека. Йогурт, мынау не? Үшеуміз бірге тоқытамыз, иә? Мынандай нәрсе екен. Мынау Мына шоколад. Инон. Әлі істеме, Инон. Мынау Бәріміз шоколад. бірге. Мына шетімен істе. Мына шетімен, Инон. Мына Бүгін шетімен. Асылымның утреннигі Бір. болып жатты. Болды, Асека, мә, ұста. Ұста, Асека. Бір, екі, үш. Е. Бір, енді іш көрейік. Қалай екен, көрейік. Қалай екен? Шахам. Достар, маған мен 10-нан 10 деген баға беремін. Бұл күшті екен ана айраннан Мен қарағанда. оннан 100 баға беремін. Асылым, төгіп алдың ғой сен. 10-нан қанша бересің, Асека? Мама, сүт. Қазір сүттен керек. Мен басқа нәрсені көрейік, иә? Мынаны дәмін көрдіңдер, иә? Иә. Әкеліңдер. Төгіп алдым. Енді клубниканы. Енді клубниканы көретін боламыз, достар. Ту, Айзука, мам, Айзука, айтма, Тұра бер, тұра берші енді, Бұл тұра бер. лимон, сен кішкентайсың ғой. Бір, екі, үш, бас. Достар, бұны жуу керек. Сол үшін жуып аламыз біз. Әр жемеңдер, иә? Жуып алайық біз. Свежий де? Иіс бұрқырап тұр ғой, иә. Иә. Асека, целлофан алшы, целлофан. Дұрыстап алсайшы, екі қолмен. Иісі жуып тұр ғой деймін, жіберші. Давайте. Мә, иісі күшті екен. Мен Кәне, бері қараңдар, кәне, қалай жейміз? Қышқыл ма екен, не? Қышқыл ма, не? Қышқыл ма, Юка? Сосын жуу керек. Қалай жуамын? Мен жуып алдым. Ана шоколад болса, шоколадты жасап беретін едім. Мына дәу екен, қарасаңызшы. Ужас. Иісін ай мынаның. Мама, Мына болып тұрғанын ай. мам, Қазір оранның аузында мама, ішіп жейміз. мынаны жуып. Жуып қазір жейміз сосын. Иә. Содан мен дубайский шоколад. Мам, қалғанымен ана клубника шоколад жасайық. Айзука, сен маған. Жыбырлама. Бар, ана столда ал. Енді тағы не бар? Клубниканы көрдіңдер ма? Иә. Достар, мен 10-нан 1000 деген баға беремін. А мен 10-нан 150. Мен 10-нан 150. Мен де 10-нан уже. Мынау не? Мынау женщина мынау. Мына. Енді, достар, біз жеп болдық. Айзека, қоя қояйын. Или жейсінші. Енді, достар, біз чокобенді көрейік. Давай, давай. Енді ашылған чокобенді көрейік қой. Мен чокопай жемеймін. Асылым бағана жеп алған ол. Шоколадтың да дәмін көріп алған. Мына екесін маған карларға. Сен жоқ кезінде жеп алғанмын мен, иә. Екесін карларға. Грандам жаман. Мен бағана мынаны жеп қолымда. Кекс жеп тұрсың ба? Чокопай. Мам, Айзука айтты, мен сиғызбай жатыр. Мен мынадан 10-нан 10 деген баға беремін. Мына қысқы өскен, достар. Мынаны күш. Иісі күшті болып тұр. Мен жемеймін ғой қазір, сосын жеймін. Оразама. Оразама. Асылым, сенде де ораза еді ғой. Сонымен Мен болды. Чокопай қалай екен? Сен клубника жеп отырсың ба? Опа, дәуін жеп отырсың ғой. Мә. Мына Көйкі жемейді. Давай распаковка жасап тастаңдар да, мынау енді мынау тұра берсін, иә. Мынадан азыр екеуі қалыпты, апамен бізге қалыпты, иә. Мынау мынандай екен, мынау не дейсі? Жаман ындағы. Неге? Сол, жеп көремін. Неғып жаман? Қазір көреміз бұндайын. Мынау Оның да дәмі жаман. Мынаның ішіндегі дәм ғой, сендерге ұнамайды ол, бізге ұнайтын шығар. Міне, осымен осылай. Сосын семішке болған, семішке кетеді, семішке дәмді. Достар, бүгін Асланның утреннигі болды, иә, садикте, иә? Иә. Бірінші орын алды. Бірінші орын алды. Абай Құнанбаевтың тақпақтарына, өлеңдерін оқып, бірінші орын алды. Міне, Асылым. Комментарий құттықтап қойыңыздар. Міне, бүйтіп мына іліп қоямыз. Мынаны бүйтіп сыртын қаптап қою керек екен, жыртылып қалады әйтпесе, мынау сияқты. Сосын подарок алды Асылым тағы да. Асылым бізге мынандай подарки берді сосын кейін. Мама, Азука, ана орындықты берші. Асылға. Жанама сыйлық дейді мынандай жер. Азука, ана жаққа отыршы. Потом, достар, мынандай. Мынандай кроме ыдыс беріпті. Біздікі, Асылымға. менікі. Мына қалай күшті! «Аяулы, сүйікті қамқоршым Асыл анам, сізді 8 наурыз мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймын», — дейді. Қалай күшті, иә? Берші. Мына жаңағы не тағы? Мынаны Асеканың апайлары подарок етті мынаны Иә. Асылға. Қалай күшті, әдемі. Тағы не бар екен оның ішінде? Пакет. Мә, қарашы, қалай күшті, жақсы болды мына резинкалар, иә? Иә. Бүйтіп жүресің, бүйтіп, сосын шашыңа күшті прическа жасап. Маған әкел, маған. Вау, күшті екен.